Мамандардың мәліметінше, бүгінде қаланың көше желілердің жалпы ұзындығы 1147 шақырымға жоқ. 2017 жылы полиция қызметкерлері қала ішінде 320 рет тексеру өткізген. Астана қаласындағы жолаушылар көлігі мен автокөлік жолдары басқармасына, аудан әкімдеріне және басқа да мүдделі органдарға 422 ұйғарым берілген. Сонымен қатар қалада жол қозғалыс қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, жол желілерін дұрыс күтіп ұстамаған жауапты 249 лауазымды адам жауапкершілікке тартылған. Айта кетейін, бұған дейін Ілияс Есенберлин, Қарасай Батыр, Абай даңғылы мен Әзірбайжан Мәмбетов көшесіндегі норма талаптарына сай емес жаяу жүргіншілер жолы алынып тастаған болатын. Қауіпті орындары бар, соның бәрін біз тексерістен өткізіп, 105 орын жаяу жүргіншілер өтетін 105 орынды алып, оның барлығын жаңа біздегі жолаушылар көлігі басқармасы менен бірге жоспарлап, биылғы жылы 105 орынның 57 орнына бағдаршам қойдырып, 17 орны өте аса қауіпті болғандықтан ол жерден жаяу жүргізушілер орнын алып тастауға. Сонымен қатар департамент өкілдері елорданың әр бөлігінде орналасқан сергек камералары жайына да тоқталды. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жүзеге асқан аппараттық бағдарламалық кешен біршама жұмыстарды жеңілдеткен, әрі заң бұзушылықтарды оңай анықтауға септігін тигізіп отыр. Общее протяженность. Бір жыл бұрын іске қосылған жүйе арқылы былтыр 2017 жылы 35 мыңнан астам құқық бұзушылық тіркеліп, ереже бұзғандардан 242 миллион, ал жаңа жылдан бері 1,5 мың оқиға тіркеліп, 9 миллион теңгенің айыппұлы салынған. Сондай-ақ өткен жылы аталмыш жүйенің арқасында жол көлік оқиғалары 17.7%-ға төмендеген. Тағы бір айта кетері жайт, жол жүру жүйесін бұзғандарды жазып алатын автоматты жүйесі жақсара түспек. Бүгінгі күні қалада Red Speed стационарлық жылдамдық өлшеуші Вокорт аппараттық кешенімен Интегра атты жол қозғалысын қадағалайтын 115 жүйе іске қосылған. Тағы бір мәлімет, жыл басынан бері Астанада жол көлік апатынан 5 адам мерт болса, өткен жылы 583 жол көлік оқиғасы тіркелген, салдарынан 624 адам жарақат алып, 60 адам көз жұмған. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Астанадан.